Ассаламу алейкум, тікелей эфирде таң жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Алдымен жаһан жаңалықтарына тоқталсақ, Сирияның Алеппо қаласында екі мәрте лаңкестік әрекет болды. Салдарынан кем дегенде 32 адамның өмірі қиылды. Жарылғыш затқа толы екі автокөліктің күлі көкке ұшқан. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, жойқын жарылысты Ислам мемлекеті радикалды тобының мүшелері басқа лаңкестік ұйымдарға қарсы жасаған. Қаза болғандардың арасында Джебқа Аш-Ашамши және Фронт Ан-Нусра тобының жауынгерлері бар. Ал Ауғанстанда жергілікті сарбаздар мен НАТО әскерінің арасында атыс болды. Қақтығыс салдарынан екі жақтан бір-бір жауынгерден қаза тапқан. Халықаралық әскери одақ өкілдері оққа ұшқан шетелдік сарбаздың қай елдің азаматы екенін ашып айтпай отыр, бірақ ауғандық дерек көздері марқұмның америкалық екенін алға тартады. Атыс Нанкархар провинциясында болған, әзірге қақтығыс себебі белгісіз. Ел жаңалықтарына ауысамыз. Соңғы кездері Батыс Қазақстан облысының Шалғай аудандарында кәсіпкерлік нысандарының саны қарқынды өсіп келеді. Оған бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы оң ықпал етті. Мәселен, бір ғана Тасқала ауданының өзінде өткен жылы 32 адам шағын несие алып, өз ісін ашқан. Олардың ішінде бұрын жұмыссыз жүрген адамдар мен мүгедектер де бар. Сейтқали Шұтановтың шеберханасына ауылдастары көптек білет. Кәсібін сонау 80-ші жылдары қарапайым етікшіліктен бастап, осы күнге дейін тек аяқ киім жөндеумен айналысып келген екен. Ұзақ жылдар бойы жинаған бай тәжірибесіне сүйенген ол бертін келе таза былғарыдан етік сөмкетіге бастады. Бүгінде аудандағы бишілердің етігімен өрт сөндірушілерге етін бәтінкеге дейін осы кісінің қолынан шығуда. Тапсырыс өте көп болғандықтан ол өткен жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша несие алып, өз ісін кеңейтті. Бағдарламан көкеме күшті болды. Ол мынау нағылмаса менде туана бір бұрынғыша ремонтымда тек шағын менен отыра беретін. Мынаны алып мен өзіме осы здание салдым. Онан сосын шикізаттар алдым, станоктарымды алдым жаңағы. Бұрыннан да преске біздер кәсіпкер аталған мемлекеттік бағдарлама бойынша 2 миллион теңге несие алған. Бұрын ғимарат жалдап келсе, міне енді қажетті құрал саймандармен жабдықталған өз шеберханасы бар. Ауылда бұл кәсіп түрін жетік меңгерген маман жоқтың қасы. Сондықтан жанына екі кісін алып үйретіп жатыр. Олар етікшіліктің қырсырын жетік меңгеріп алған соң біз үлкен тапсырыстарды орындай бастайтын боламыз, дейді Сейтқали. Көбіне осындан келіп аяқ киімді қарап өлшеп осынан алып тұрамыз. Бағасы да қол жетімді, оның үстіне гарантиясы да бар беріп тұратын. Ал Юлия Степанова болса, 1 миллион теңге несие алып, киім тігетін цех ашқан. Бұл оның бизнеске басқан ең алғашқы қадамы. Бұған дейін үйде жұмыссыз отырған екен. Енді міне өзі де кәсіпкерлікпен айналысып, үш бірдей ауылдасын жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Біз қазір аудандағы қыздар ансамбліне ұлттық киімдер тігіп жатырмыз. Өзім өте қуаныштымын. Олар осы киімдерімен Түркияның Анталия қаласына барып өнер көрсетіп қайтады. Шындап кірсе, әрбір адам өзінің алға қойған мақсатына міндетті түрде жетеді. Ең бастысы ештемеден қорықпау керек. Өткен жылы Тасқала ауданы бойынша 32 адамға 51 миллион теңге несие беріліпті. Олар пластик терезе және кондитерлік өнімдер шығаратын цех, наубайхана, құс фермасы сияқты кәсіпкерлік нысандарын ашқан. Осы бағдарламамыз өте берері көп бағдарлама деп айтып кету керек осы жерде. Осы өз істерін ашып, ауданымыздың кәсіпкерлік қатарына қосылып, ауданымыздың деңгейін көтеріп, қосымша жұмыс орнын ашып жатыр. 2012 жылдан бері қарай шағын несие алып отыр ғой. Содан бері қарай 135 адам 258 миллион теңгеге шағын несие алып біздің аудан бойынша. Ал биыл Тасқала ауданы бойынша шағын несиелендіру саласына 40 миллион теңге бөлініпті. Несиелендіру шарты өзгергендіктен қазір ауданда түсіндіру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Ардақ Айбарлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысынан. Биыл Маңғыстау энергетикалық колледжін дуалды жүйемен оқыған алғашқы түлектер тәмамдайды. Энергетиктер мен инженерлер, техник, механиктер 4 жыл бойы алған білімін тәжірибемен ұштастырды. Кәсіби мамандарға жұмыс берушілер тарапынан да сұраныс жоғары. Оқу бітірген соң 25 студент өңірдегі өнеркәсіп орындарына жұмысқа қабылданбақ.
Теорияны тәжірибемен ұштастыру білім ордасының қабырғасынан басталады. Халыққа жылу мен жарық сыйлайтын энергетиктер кезгелген құралды қолдануды темір ұстасынан кем білмеуі тиіс. Сондықтан студенттерге алдымен құрал сайманды дұрыс ұстаудан бастап, онымен жұмыс істеуді де үйретеді. Кабинеттерде дуалды оқытуға лайықты етіп жабдықталған. Кәсіби мамандар дайындау үшін мемлекеттен бөлінген 50 миллион теңгеге ең жаңа оқу құралдары сатып алынған. Технический работник должен уметь. Техникалық мамандар жоңғыш құралдармен жұмыс істеуді, дәнекерлеуді түгелмен керуі тиіс. Өнеркәсіпте еңбек ететін болғандықтан біз студенттеріміздің жан жақты білім алып шығуына ден қоямыз. Өңірдегі 50-ден астам кәсіпорынмен дуальды оқыту жүйесі бойынша келісім шартқа отырдық. Студенттердің басым бөлігі Маңғыстау атом энергетикалық комбинатында тәжірибеден өтеді. Стратегиялық маңызды нысан талапта соған лайық. Жауапкершілігі мол қызметті әрқайсысы жақсы сезінеді. Оқушылар тәлімгердің бақылауымен әзірдің өзінде қозғалтқыштар мен трансформаторлардың майын ауыстыру, істен шыққан сымдарды алмастыру сияқты жұмыстарды толық меңгерген. Бұл дуалды оқыту жүйесінің жемісі дейді жастар. Бұл алда уақытта өзіміздің мамандығымыз бойынша жұмысымызға дайын маман болып баруымызға үлкен көмек. Осында барлық бұл жерде төменгі кернеу және жоғары кернеу трансформаторлармен танысып жатырмыз. Барлығында үйретіп осында үйреніп жатырмыз. Практикада жүргеніміз үшін де үйренгеніміз үшін де жалақы да төленіп жатыр. Бұл дейтін мемлекеттің бір қолдауы деп білеміз, көмегі біздерге жастарға. Теорияны тәжірибемен ұштастырған мамандарға қашанда сұраныс бар. Биыл Маңғыстау энергетикалық колледжін дуалды жүйемен оқыған 25 бала бітіріп шығады. Студенттер қолына дипломын алған соң өнеркәсіп орындарына жұмысқа қабылданбақ. Мөлдір Мұсаева, Ринат Усалиев, Ақтау. Талдықорғандық соғыс ардагері Сәмен Базарбаев 90 жасқа толды. Мерейлі қуанышқа ортақтасқан Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері майдангерді құттықтап сый сияпат көрсетті. Ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңындағы бұл құрмет мен үшін ерекше көңіл күй сыйлады. Алғыстан басқа айтарым жоқ, дейді қария. Әсерлі сәттің куәсі болған тілшіміз Тілеуқабыл Мыңжасар әңгімелейді. Сәмен Ақсақал өмір мектебінің сан түрлі қиындықтарын бастан кешкен. 3 жасында ата-анасынан айырылды. Мектеп бітіріп білімге бет бұрар шағында соғыс басталды. Сосын қолына қару алып майданға аттанды. Алдымен нөмірі 112-ші атқыштар полкінде, кейін танк полкінде болып Сталинград шайқасына қатысты. Елге қайтамыз деп жүргенде Жапон соғысы тұтанды. Оған да барды. Ерліктері ескеріліп бірнеше медальдармен марапатталды. Бейбіт өмірдегі барлық тіршілігі өзі туып өскен гвардия ауданымен Текелі қаласында жалғасты. Тағдырмаған айтшам алды жолықтырғанына ризамын. Мен соғыстан келгенде бойжеткен қыз екен. Екеуміз шаңырақ көтеріп, тату тәтті отбасын құрдық. 5 ұл қыздан 13 немере 14 шөбере сүйіп отырмыз, дейді қария. Айтшам алапа тылда еңбек еткен. Соғыс уақытында біз де еңбек жасағанбыз, аттың басына мінгенбіз, шөп тырмалағанбыз, әйтеуір шөп шабатынбыз. Онда жаспыз ғой, кішкентай бәрі соғыста. Қос ардагердің тәлім тәрбиесін алған ұрпақтары өнегелі, өз істерін адал атқарып, ел дамуына лайықты үлес қосуда. Сәмен Ақсақалдың 90 жылдық мерейтойына байланысты құттықтаулар жан жақтан түсіп жатыр. Республикалық асар әлеуметтік шарасына орай облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің көрсеткен ықыласы айрықша болды. Олар ардагердің отбасына азық-түлік әкеліп, жылы сөздермен жанын жадыратты, әсем ән айтып көңілін көтерді. Ал майдангер олар ақ батасын берді. Енді 90-ға кел, шалдан оды артық дейтілесіңдер. Аман болдар, сау болдар. Алла қуат берсін, Алла өмір берсін. Осы бала шағыларды оқытып, бала шағыларды қызын көріп жүре бердіңдер. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері әлеуметтік шара аясында жеңіс мерекесіне дейін тағы бірнеше ардагерді қуантпақ. Әр кездесу олардың өз орындауындағы өз әнімен аяқталады. Мен еліміз Алла қолдасын, бейбітшілік пен бақыт орнасын, аспаным ашық, заманым тыныш. Тілеуқабыл Мыңжасар Олжасбай болсынып, Алматы облысынан.
Жамбылдық полицейлер ағаш егу акциясын өткізді. Игі шараны тәртіп сақшылары жеңістің 70 жылдығына арнады. Олар қала көшелерімен арнайы бөлінген орындарға жалпы саны 1000 түптен астам ағаш екті. Тек облыстық балалар ауруханасының жанынан бөлінген жерге жүздеген тал көшеттері егілді. Негізінен алма, алмұрт сияқты жеміс ағаштары. Сонымен қатар мерекелік бастамаға ұлттық гвардияның ұландары да атсалысты. Тал отырғызу шарасы алдағы уақытта жалғасын табады деп отыр ұйымдастырушылар. Әр гарнизонның бір-бір жауынгері, әр қайсы жеке-жеке бір тал алып, соны әр қайсы өзі егіп жатыр. Каналын жанынан отырғызуға жер бөлді. Осы жерге 200-300 тал егеміз. Қазір егіп бітірдік. Қазір енді тағы да Сулейманова көшесінің түбінде тағы да 800-ден артық егеміз. Қарағанда кәсіпкерлік палатасының ұйымдастыруымен аспаздар байқауы өтті. Мектеп оқушыларынан құралған 3-1 команда бар шеберліктерін ортаға салды. Алғаш кезеңде түрлі көкөністер салынған 3-1 қара жәшік әр командаға тапсырылды. Олар бар жоғы 20 минут ішінде одан дәмді етіп тағам дайындауы тиіс болатын. Бұл сыннан барлығы да сүрінбей өтті. Ал келесі кезеңде байқауға қатысушылар үйден жасап әкелген тағамдарын дастарханға тартты. Онан қалай жасалғанын түсіндіріп, пайдасына тоқталды. Оқушылардың қолынан шыққан тағамдардан дәм татқан қонақтар үздігін анықтады. Соңынан жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жаңалықтарымызды хабардың сайтынан да көруге болады. Жүздескенше ағайын.